Алматы орталығындағы арнайы операция нәтижесінде ұсталған күдікті сот санкциясымен қамауға алынды. 1994 жылғы Әлеуханов Дәурен Тұрсынұлы 2 айға қамалды. Осыдан 3 күн бұрын Алматы қалалық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмыстық топпен күрес басқармасының қызметкерлері арнайы операция жүргізіп, 2 азаматты қолға түсірген еді. Күдіктілер мінген көліктен жарық дыбыстық автомат, пышақ, сондай-ақ бронды кеудеше тәркіленді. Қала ішінде атыс қаруын алып жүрген екеуге қылмыстық кодекстің 287-ші бабы 3-ші тармағы бойынша, яғни қаруды, оқ-дәрілерді, жарылғыш заттарды және жарылыс құрылғыларын заңсыз емдену, беру, өткізу, сақтау, тасымалдау айыптарымен сотқа дейінгі тергеу басталды. Әлеухановты ла 155 бірлікімізіне қамауда ұсталсын. Қаулыға жариялау кезінен 3 тәулік мерзімінде Алматы қалалық сотына Бостандық ауданының нөмірі 2 аудандық соты арқылы шағым немесе арызға әкелуге болады.